Жаңа өзенде болған дүрбелеңге байланысты кешегі бас прокурордың мәлімдемесіне қатысты еліміздің заңгер ғалымдары да ой пікірлерін білдірді. Кешегі мәлімдемеге қарағанда, шын мәнінде қазіргі сол бұзақылық жасаған адамдарды тауып, соларға іс-әрекет жасап лауазымды адамдарды жауапқа тартқанына байланысты, соның кейін құқық қорғау органдарының асыра сілтеу жасағандарды да жауапқа тартып жатыр екен. Оның барлығы сол заңды деп мен санаймын. Мен ойлаймын, осы жағдай дұрыс зерттеледі. Бас прокуратура, МВД, басқа да тергеу органдары осы Жаңаөзеннің жағдайын дұрыстап тұрып тексереді. Қылмыс қылған адамдарды жауапқа тартады. Әділеттік болады деп сенемін. Мен тілер едім, сол тергеу жариялы болу керек, оны халық білу керек, сол әділдік болу керек, әлеуметтік әділетті қалпына келтіру керек. Сонда тергеу жүріп жатқан кезде сол прокурордың жаңағы мәлімдемесінің өзі де жариялық деп, ол бүткіл халыққа айту керек, жасыратын не бар ел біледі. Сол себептен сіздерде газет журналда, теледидардан да прокурордың өзінің мәлімдемесі де ол жариялықтың бір. Егер де біз оны жария етіп халыққа жеткізетін болсақ, онда тезірек ондай заңбұзушылықты біз алдын алып басар едік.